Қазағым, сенсің тауым асқарым, самғасам, сенсің ұшар аспаным, жұлдыз айы аман, күн аман, туған жерім сенсің. Құрметті Отан қорғаушылар! Сіздерді 7 мамыр, Отан қорғаушылар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Біздің тәуелсіздігіміз бен тұтастығымызды, тыныштығымыз бен бейбіт тірлігімізді қас қақпай күзетіп тұрған, халқымызға қорған болған ұлттық әскеріміздің айбыны арта берсін! Халқымызда «Ер елінің қорғаны» деген аталы сөз бар. Біз осындай жандардың ержүрек істеріне сай сый құрмет көрсете отырып, олардан өнеге алып өсетін жас ұрпақ Отанына адал қызмет етеді деп сенеміз. Анам, тағдырым қазақ жері, ата қоныс, арманым жыр інім. Біздің отандастарымыз үшін бұл мереке батырлық пен табандылық, отансүйгіштік пен Отанға шексіз қызмет етудің нышаны. Келешек ұрпағымызға дейін Отан қорғаушылардың қаһарман ерліктері ұмытылмайды. Қай дәуірде болмасын, Отан қорғау әр Қазақстан азаматының қасиетті борышы болып келеді. Қазақстан әскерлері қатарында қызмет өткеріп жүрген барлық азаматтарды, Ұлы Отан соғысы ардагерлері шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге тілейтініміз: дендеріңізге саулық, бастарыңызға бақыт, отбасыларыңызға құт береке, еңбектеріңізге табыс, елімізге бейбітшілік пен болашаққа деген сенімділік. Мерекелеріңіз құтты болсын! Қазақ жері.